Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері Бақытжан Сәуекенов 70 жаста. Кезінде ғасырлар пернесі этнографиялық ансамбль мен әлемнің бірнеше елін аралап, ұлт өнерін паш еткен білікті музыкант халыққа қалтқысыз қызмет етіп келеді. Меңдіқара аудандық мәдениет үйінде композитордың «Өнерім, өмірім» атты шығармашылық кеші өтті. Концертке танымал эстрада жұлдыздары қатысып, әндерін шырқады. Сондай-ақ мерейтой иесінің жаңа кітабының тұсауы кесілді. Жүректі ән тербейді, жаңа жинақ 55 жыл сахнада жүрген сазгер 80-ге жуық ән жазды. Соның таңдаулары осы кітапқа топтастырылған. Торғайда туған тұлға Меңдіқара ауданының мәдениетінің дамуына зор үлес қосты. Өңір өнеріне жаңа серпін әкелді. Қазақтың ескі бізде көрмеген аспаптарын әкелдіне, мысалы қобызды өз үйретіп, дыбысын қалай шығарады, қалай ұстау керек көрсетіп, сондай жағдайлар болды. Осының бәрі істеген Бәкең. Бәкенің еңбегі зор. Былай айтқанда, елімізге мына осы Меңдіқара ауданына өте зор. Бақытжан Сәуекеновтың Меңдіқарада еңбек етіп келе жатқанына 20 жылға жуықтады. Мұнда ол аудандық мәдениет үйі жанынан домбыра сазы ұлт аспаптары ансамблін жасақтады, жастарды тәрбиеледі. Зейнетке шыққасында қызметтен қол үзбей әжелер ансамблін құрды. Осы ансамблдің ішінде халық әнін айтамыз, және де келгенімізше осы ансамбль құрылғаны үшін келгенім үшін өте қуанамын. Неліктен осы ағамыз бізді неше өлеңдерге үйретіп, өзіміздің өлеңдеріміз осы тек қана Меңдіқарада емес, тағы да басқа көлемдерге айтып жүреміз. Келешекте де өсе берсін біздің елді, меңдіқаралықтарды, қостанайлықтарды, республика жұртшылығын өзінің өнерімен тәнті қылып қуанта берсін. Композитордың әндері кең байтақ Қазақстанды шарлап жүр. Туған жер, отан, махаббат, достық тақырыбындағы туындылары көрерменнің өзіндік өрнегімен баурап келеді. Әр өнерпаздың өзінің тарихында, жалпы болмысында, жүрісінде қалмай халық сұрап жүретін әндер болады. Міне сондай әннің бірі осы «Даланың ару қызы» болған. Шынында ағамызды көрген сайын ағалық қамқорды көріп тұрамыз. Бір кішіпейілдікті, адами бір болмысындағы бір қарапайымдылықты, өнерге тән мінезді көреміз. Халқыма қарыздармын, еліме халқыма ризамын. Осындай тамаша кешті өткізіп атқан халқым, мәдениет ұжымы, өнер ұжымдарына рахмат айтам. Ән, жырым, асқақтап, неке халқым құрметтегеніне мен сондай бақыттымын деп есептеймін. Шығармашылық кеште композиторге облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Сондай-ақ жергілікті әкімдік өкілдері Бақытжан Сәуекеновке Меңдіқара ауданының құрметті азаматы мәртебелі атағын беру туралы ұсыныстың қаралып жатқанын жеткізді. Назгүл Шабдарова, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы.